саламатсыздар ма? Бүгін бізге ерекше сабақ. Сабақта апайлар тұрып амандасайық. Достар амандасайық. Балалар, қазір бізде қазақ тілі сабағы. Сендердің сабақтағы көңіл күйлерің қалай ендірген келді? Көңіл күйлерің қалай? Көңілді. Жақсы ма жемәмін? Жақсы жарайсыңдар. Ендеше осы көңіл күйді бір-біріңе сыйлаңдар. Қарап бір-біріңе. Көтеріңкі көңіл күй сыйлаңдар бір-біріңе. Күн сияқты күлімдеп, әрдайым қуанып жүріңдер. Балалар, сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы кәсіп және еңбек болашақ мамандықтары. 3-ші бөлімді біз өтіп оқып болды. Енді бүгінгі сабақтың тақырыбы еңбек бәрін жеңбек. Яғни еңбек бәрін жеңбек. Тақырыбы бұл лексикалық тақырып. Грамматикалық тақырып бізде лексикадан өткенді қайталау. Яғни бұл тарауды отырып болды. Енді мен сіздерге үйге тапсырма берген болатынмын, бірақ үй тапсырмасын біз сабақтың соңында бекіту кезеңінде бақылайтын боламыз. Тест жұмысын жазамыз, сол кезде сіздердің Қалай қараймыз? Ой, түрткі. Оқиық. Ой, түрткі. Қарай. Бұл кім? Абай. Жақсылап айт. Абай. Жарайсың. Тамаша. Абай, Құнанбай кім? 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 Абай кім? Дұрыс, данышпан. Тағы кім? Ақын, ұлы ақын данышпан. Абайдың қандай өлеңдерін білесіңдер? Жаттадық бұрын біздер, оқыдық, білеміз. Қандай өлеңдерін? Өлеңдерін ақтарын айтайықшы. Қандай өлеңдер? Қане, бірге. Ғалым, тапқайым, мақтанма. Дұрыс, тағы. Әсемпаз болма, әмере. Сосын? Тұры. Жазғы тұры деген. Жол тесілдер жайында қол өлімдер жазды, білесіңдер. Жарайсыңдар. Балалар, енді осы әсемпаз болма, әрнеге өлеңінде мына бір шумақ берілген. Қазір осы өлең шумағын бірге жақсылап дауысымызды шығарып оқимыз. Ақырын жүріп аңдас, еңбегім кетпес далада, ұстазды еткен жауапбас, үйренуде маңызға. Яғни бұны айтқан енді біз өлең оқыдық жақсы. Енді осы өлеңнің мазмұнын қазір айтып көрейік. Ақырын жүріп анық бас, еңбегім кетпес далаға, ұстаздық еткен жалпас, үйретуден балаға. Яғни, балалар, сіздердің бірінші ұстаздардың бірінші сендердің ата-аналарың, әке шешелерің, мектепте мұғалім сендерді білімге үйретсе, үйде ата-аналарың сіздерді еңбекке үйретуі керек. Бұл да үлкен өлең шумағында осындай ой жатыр. Келесі сабағымыздың
Балалар, осы тақырыпқа байланысты біздер қазір мәтінмен жұмыс жасаймыз. Кәне, оқиық. Тыңдалым тапсырмасы, тыңдалым тапсырмасы. Оқулықты ашыңдар, оқулықтың 68-ші бетін бастау керек. Ал олай етпесе, баланы үй ішіндегі жұмыстарға араластырмаса, сен сабағыңды ғана оқы, ойыныңды ғана ойна десек, онда мұны балаға жақсы білдіріп болмаймыз. Жасынан мектепке араласпай өскен бала ержеткенде ынжық болады. Кісіге арқа сүйегіш келеді, өз қолымен еш нәрсе істей алмайтын болады. Ондайлар өмірге икемсіз, қиыншылыққа шыдамсыз келеді. Оған сол жастардың өздерімен қатар әке-шешелері де кінәлі. Өйткені кейбір ата-ана баламыз жасында бейнет көрмей өссе екен, баламызды ержеткенге де өзіміз-ақ асырап сақтаймыз. Сондықтан оның жас басынан еңбек етуінің қажеті жоқ деседі. Бұл қате түсінік. Мәселен, баланы жасына еңбекке үйрету арқылы оның болашақта өмірге керекті және өмірдегі орнын таба алатын адам болып шығуына көмектесуде жатыр. Егер баланы жасынан еңбекке үйретіп, еңбек етуге тәрбиелемесе, еңбек дегеннің, өмір дегеннің не екенін түсіндірмесе, онда баламыз өсе келе кім болмақ? Әрине, ол өзі еңбек етпейтін, еңбек етуді сүймейтін, басқа адамдардың еңбегінен табылған киім мен тамаққа ортақтасып, соны сүйетін, жаны ішетін бірі болады. Ал біз баламызды мұндай болғызбаймыз десек, оны жасынан еңбекке үйрете білуіміз керек. Мәлік Ғабдуллин, ата-аналарға тәрбие туралы кеңесті. Міне, мәтінді біз тыңдадық. Енді осы мәтіндегі тапсырманы былай орындаймыз. Үшінші тапсырма. Мәтінді тыңдадық. Енді мәтіндегі басты ойды мұғалімнің көмегімен қайтадан айтып шығамыз. Жақсы ма? Баланы еңбекке үйретуді үй ішінен, яғни отбасынан бастау керек. Екінші ой, жасынан еңбекке үйретілмеген бала өскенде ынжық, яғни қорқақ, жалқау болады. Оған ата-анасы кінәлі. Өйткені баланы жастайынан еңбекке жұмсау, араластыру ерте деп ойлайды. Егер, мысалы, баланы жасынан еңбекке тәрбиелемесек, үйретпесек, өскенде өмірде өз орнын қателеспей табатын алатын болады. Бұл мәтіндегі басты негізгі қысқа ой. Мәтін түсінікті ма? Түсіндіңдер ма? Айтыңдар. Жақсы, жарайсыңдар. Енді осы мәтін бойынша ары қаратып тағы келесі жұмысымызды жалғастырамыз. Айтылым тапсырмасы. Айтылым тапсырмасында балалар, төртінші тапсырма, сұрақтарға «я» немесе «жоқ» деп жауап айтамыз. Мына сұрақтар сендердің өмірлеріңмен байланысты. Мен сұрақты айтамын, сіздер жауап айтасыңдар. Ойланып. Бірінші қараймыз. Мен оқимын. Мәтіндегі негізгі ой, сендердің өмірлеріңе ұқсастығы бар ма? Қалай ойлайсыңдар? Я немесе жоқ айтасыңдар. Я, дұрыс айтасың. Рахмет. Я, дұрыс айтасың. Екінші, сендерді ата-аналарың еңбекке тәрбиелейді ме? Үйрете ме? Жоқ үйрете. Иә, Рахман, иә, жарайсың. Келесі. Жасынан еңбекке үйретілмеген бала өскенде жақсы болады ма? Жақсы бола ма? Дұрыс айтасыңдар, иә. Төртінші, сендер үй
тірлігіне араласасыңдар ма? Үйде тұрмыс жасайсыңдар ма? Иә ма жоқ па? Иә, дұрыс айтасыңдар балалар. Иә, сендерді үйде ата-аналарың еңбекке үйретіп жатқан қуанышты жағдай.